Артқы бөлігі бізде ортан құлақ болып есептеледі. Жаңағыдай құлақ тазалағышпен ішкі жағына біз наоборот итеріп бастаймыз. Құлақтың ішінде пробка тұр ма, тұрған жоқ па, оны біз қалай біле аламыз? Біз ойлаймыз, кішігірім болса да былай тазаланды деп ойлаймыз да. Құлақтың ішіндегі жаңағыдай сераны, бөлінген сераны жібітеді. Сәлем қыздар, сіздермен бүгін мен дәрігер-гинеколог Жанар Ержан. Бүгінгі бізде қыздар каналда өте пайдалы видео. Бүгін бізде қонақта лор дәрігер, 7 жылдық тәжірибесі бар Алматы қаласында Сана клиникасының лор дәрігері Азизбек Бақтиярұлы қонақта. Және де бүгінгі видеода қыздар біз қалай үй жағдайында дұрыс құлақты тазалау керек, сол туралы айтатын боламыз. Тек қана ересектер емес, нәрестелердің де құлағын үй жағдайында қалай дұрыс тазалау керек, сол туралы айтатын боламыз. Азизбек Бақтиярұлы, сұрақтарыңызға жауап беруге келіскеніңіз үшін үлкен рахмет. Енді көп адамдардың мазалайтын сұрақтардың бірі, үй жағдайында құлақты адам қалай дұрыс тазалау керек, сол туралы айтып кетсеңіз. Бізде құлақ бөлігі 3 бөліктен тұрады. Мына бізде сыртқы құлақтың бөлігі, осы аймақ, мына құлақтың пердесі. Мына перденің артқы бөлігі бізде ортан құлақ болып есептеледі. Бізде тағы үшінші, ол ішкі құлақ деген бар. Ол ішкі құлақ дегеніміз ол мынау тұрған лабиринт. Бұл жерге бүкіл жаңағы ақпараттар жиналады, естігендегі звуктардың барлығы, дыбыстардың бәрі осы жерге жиналады. Сосын осы жерден нерв талшықтары мен ми бағанына барады. Бұл бізде ішкі құлақ. Енді бізге мынау сыртқы құлақ жаңағы қалай тазалауымызға болады деген сияқты. Бізде бұл жерде проблемалардың бірі ол құлық, серная пробка деп жатамыз. Сол серная пробка құлақта жиналғанда қалай алу керек? Мынау тұрған бізде құлық деп елестетіңіздер. Серная пробка. Сыртқы есту жолы, мысалы, ол екі бөліктен тұрады. Шеміршектік және сүйектік бөліктерден. Мынау тұрған, көрініп тұрған болса, осы мынау шеміршектік бөлік және аз бөлігі, 3/1 бөлігі ол бізде сүйектік бөлік. Бізде сері ол шеміршектік бөлікте түзіледі. Ол күнделікті бөлінетін дүние. Әрбір адамда болады. Әрбір адамда болатын зат. Ол бізде қызметі қорғаныштық қызмет. Бүкіл жаңағы инфекция болсын, ауадан кіретін жаңағы инфекциялар болсын, грибоктар болсын, барлығын алдын алу мақсатында мынау сыртқы есту жолын бетін кілем тәріздес жабады. Соның бетіне жабысып, бізде бірнеше бір күндерден кейін бізде тері түлейді ғой. Орнына жаңа шыққан кезде бетіндегі құлықтың бетімен тері эпидермис түседі. Сол бізде құрақ болып шығады. Ал біз оны не істейміз? Жаңағыдай құлақ тазалағышпен ішкі жағына біз наоборот итеріп бастаймыз. Қараңыздар, былай тазалаған кезде біз оның қалай орналасқанын білмейміз ғой. Біз наоборот былайынан итереміз ішке қарай. Тазалау. Біз ойлаймыз, кішігірім болса да былай тазаланды деп ойлаймыз да, тазалап шығарамыз, бірақ біз оны ішке қарай итеріп тастаймыз. Ары қарай бұл жерге біз душ құлақтың бөлігіне су тамшылар түскен кезде мынау тұрған сера ісіне бастайды. Ол барады, мынау тұрған құлақтың пердесін барып жауып қояды. Сол жерге барып бекіліп қалады. Жаңағыдай адамдар естімейді. Есту қабілеті төмендейді. Есту қабілеті төмендеп кетуі мүмкін. Кейбір кезде болады, осы құлақтың өзі құлаққа шум береді. Сераны үй жағдайында тазалаған кезде қателіктер болады. Ол қателіктен тағы біреуі адам тазалаған кезде ол былай біреулер қасиды. Бізде құлақ тазалағыш ол таза емес, стерильный емес. Жаңағыдай терісін зақымдағаннан кейін ол жерге инфекция түседі. Сол инфекция түскеннен кейін осы жерге бүкіл жаңағыдай инфекция шоғырланып терісі ісінеді. Сол жерден бізде жаңағыдай құлақтың отит дамиды. Ол бірақ есту жолының отиті. Обычный жаңағыдай отит емес, тек қана осы теріс қана қамдады. Кейбір кезде сол жерге инфекция түссе, ол жерде фурункулды дамуы мүмкін. Енді кез келген адам үй жағдайында жалпы аптасына неше рет және қалай құлақты тазартып отыру керек? Жалпы бізде құлақтың сыртқы есту жолы деп айтамыз. Ол өздігінен тазаланатын органдардың бірі. Былайша айтқанда, оған арнайы былай күтім, арнайы бір күндер, ондай ештеңе қажет жоқ. Яғни біздің күнделікті қолданатын мына ухачисткамен құлақтың ішіне кіріп тазартып удың қажеті жоқ па сонда? Қатты қажеті жоқ. Ол не үшін деген сұрақ туындайды. Бізде жақ сүйектің буындары бар. Осы буын бізде құлақтың есту жолын төменде орналасқандықтан ол бізде вибрация береді. Адам шайнаған кезде бұл жұмыс істейді. Бірақ от жұмыс істеген кезде, вибрация болған кезде біздегі ішіндегі сераның барлығын шығаруға тырысады. Сондай орган. Өзімен өзі негізінде пробка шығу керек.
өзінен өзі былай кеуіп шығып кетеді. Сондай. Бізде ухачистка деген негізі былай ухачистканың өзі мақсаты бізде құлақтың ішіне емес, құлақтың мынау сыртын қалқан бар ғой? Иә, соны тазалауға арналған. Және кіреберісін ғана тазаласа, көзге көрінетін аймағын. Ары қарай ішке кіріп былай тазалап шығудың былай қатты қажеті жоқ. Сондай. Енді мысалғы үлкен ересек адамдарға қандай жағдайда дәрігерге барып қаралу керек? Мысалғы құлақтың ішінде пробка тұр ма, тұрған жоқ па, оны біз қалай біле аламыз? Оның белгілері ең басында біз құлақтың есту төмендейді, бірінші белгісі. Және бір жаңғырық болып естілуі мүмкін. Кейбір кезде болады бір бөлмеде жалғыз өзі былай сөйлеген кезде эхо болып естіледі. Сондай бір көріністер болуы мүмкін. Және адам душқа, бассейнге барған кезде құлақ бірден бітеліп қалады. Бұл көріністер. Сол құлақтың ішінде серный пробканың тұрып қалғанының белгілері. Иә. Соны ескеріп, адам өзінің дәрігеріне көріну керек. Сол кезде қараған кезде белгілі болады. Мысалғы гинекологияларда көптеген проблемалардың алдын алу үшін арнайы скринингтер бар. Және де біз әйел адамға жылына 1 рет осындай анализдер тапсырып отырасыз, гинекологқа қаралып отырасыз. Даже если сізде еш нәрсе мазаламаса да деген сияқты бізде сондай бір принцип бар. Лор дәрігерлерінде сондай нәрсе бар ма? Мысалы, кез келген дені сау адам болса да жылына 1 рет лор дәрігеріне келіп қаралып отыру керек деген сіздерде сондай бір қағида бар ма? Бізде скрининг ондай арнайы жоқ үлкендерде. Ал жүкті әйелдерде бірінші триместр 12-13 аптасында міндетті түрде лор дәрігеріне өтеді. Ондай бар. Және ол шағымына қарай. Егер шағымдар болатын болса, қосалқы лор патологиялар болатын болса жүктілерде, онда бірінші тіркеуге тұратын кезде, тіркеуден кейін гинеколог лор дәрігеріне жібереді. Ал егерде жүкті әйел учетқа тұрды, бірақ ешқандай шағымы жоқ, лор жағынан құлақ, тамақ, мұрын деген жақтан ешқандай шағым болмаса да лорға келіп профилактика өтуі керек. Өтуі керек. Өйткені өздері елемейтін бір жағдайлар туындайды. Бізде келеді, қараған кезде ешқандай шағым жоқ деп айтады. Құлағын тексереміз, мұрын тексереміз, тамағын тексереміз, но бір проблема шығып қалады. Или мұрын іші пердесі қисаюы мүмкін кейбір жерлерінде. Кейін біз сұраған кезде өзінен сұрап аламыз. Осындай көріністер бола ма деген кезде, иә болады дейді. Бірақ ол ойламауы мүмкін, ол патологияға. Ол ескермеуі мүмкін, ол өзіне әдет болып қалған, ол үйреніп қалған. Бірақ ол біз үшін бір патология ретінде кейін бір асқыну беруі мүмкін келесі триместрлерде. Түсінікті. Ал енді нәрестелерге келетін болсақ, кішкентай балаларға келетін болсақ, жалпы міне жаңа туылған нәрестенің құлағын тазартып отыру керек па? Жаңа туылған нәрестелерде тазартудың қажеті жоқ. Өйткені олардың сыртқы есту жолы өте нәзік, қуысы тар болып келеді, терісі жұқа. Кез келген фактор, кез келген даже өзінің қолымен тигеннің өзінде ол жер сынып кетуі мүмкін. Сіз сыртқы ортадан ухачисткамен барған кезде сіз инфекция алып барасыз ол жерге. Және балаға дискомфорт. Бала өзі еміп жатқанның өзінде ол жұмыс жасайды. Ол өзі шығады. Және не үшін бір кісілерде сұрақ туындайды да? Не үшін мен баламның құлағынан аға береді деген сияқты. Кейбір келіншектерде айтады. Бізде мына термин бар, молочная пробка деп айтады. Бала емеді, спокойно емеді, сосын баланы жатқызған кезде бізде баланың аузынан су ағады ғой. Сүттің артқа қарай рефлюкс болған кезде осылай ағып құлақтың ішіне кіріп кетеді. Құлақтың ішіндегі сераны, бөлінген сераны жібітеді. Жібіген сера бері қарай шыққан кезде ірің сияқты болып шығуы мүмкін. Сонымен шатасады. Балам құлағына ірің ағып жатыр деп. Бала спокойно, мазасызда емес, температурада жоқ. Сондай кезде қателесуі мүмкін. Ол кезде просто тек қана сүртіп алу керек, ол кіреберісін ғана, үлкендер сияқты. Сонда нәрестелерінде, кішкентай балаларында құлақтың сыртқы жағын және де мына ушной проход, соның тек қана бергі бөлігін ғана тазарту керек, иә? Бергі бөлігін ғана. Және бір кісілер болуы мүмкін, бір жастан, 2 жастан асқан балаларда құлағын ұстай беретін, құлағын ұстай береді деп келеді. Бұл кезде біз қарасақ, шынымен де құлақтың ішінде серная пробка жиналады. Әжептәуір болып жиналуы мүмкін. Ол кезде біз арнайы каплялар бар, құлаққа арналған. Ол капляларды тамызған кезде сера ериді. Ериді, өзі бері қарай шығады.
Шыққан кезде ғана сүртіп алса болды, аналар. Яғни үй жағдайында егер де бала құлағын ұстай беретін болса, өзіңіз қараймын, зерттеймін деп ухачисткамен кішкентай балалардың құлағына тазалаудың қажеті жоқ. Егер де қай жаста болса да, егер де сөйлемейтін бала құлағын ұстап мазасызданатын болса, немесе жай құлағын ұстай беретін болса, онда лучше лор дәрігерге алып келіп көрсетіп лор дәрігеріне көрсеткен дұрыс. Енді мысалға баланы, кішкентай нәресте баланы шомылдырып жатқан кезде қалай құлағын дұрыс жуу керек? Жоқ, бұл жерде құлақтың ішіне су қатты қажет емес. Үлкендерде болады. Үлкендерде кәдімгідей шампунь болсын, сабын болсын, ол ішін кіргізіп жууға болады. Ал кішкентайларда ол кірген суы, өздігінен кірген суы жеткілікті. Арнайы кіргізіп жуудың ондай қажеті жоқ. Арнайы каплялар бар, жаңағыдай Ацарумен, Рема, Вакс деген каплялар бар. Ол каплялардың өзі бір 6 айдан бастап беруге болады, қолдануға болады. Түсінікті. Бүгінгі сондай пайдалы ақпаратыңыз үшін көп рахмет. Қыздар, Азизбек Бақтиярұлының барлық контакттарын, Instagram парақшасын, жұмыс жасайтын орнын барлығын осы видеоның астына жазып кетемін. Егер де сіздерде осындай проблема болса, дәрігерге келіп қаралсаңыздар болады. Бүгінгі видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін көп рахмет, назарларыңызға рахмет. Алдағы уақытта тағы да пайдалы видеоларда кездескенше сау болыңыздар.